бетінде де өздерің қосып басталды ғой. Екеуі отыр деп отыр. Твоя матушка звонила тоже, спрашивала, когда. А там дат красница? Вам коп сокормить не шарп, потому что мне аз не тянет. Я, а пока Адам жёг. Вот Адам келді. Ассалам алейкум, қазақ елі. Бүгін Астрахан түрмесінен шықтық. Мына. Мында жігіттер күтіп алды. Рахмет. Қуандық, брат, қуаныш, Аслан. Аслан мамасы. Қазір жігіттер ер жігіт сонда. Мен қазір жігіттерге қаратайын. Асқар әмірейін. Асеке, ассалам алейкум. Қалыңыз қалай? Енді міне, қазір шығады 7:30-да. Ровно жібереді. Неден? Неден? Түрмеден. Қазір шығады уже. Иә, міне осылай босының несінде болдық. 15 күн отырдық Назарбаевтың түрмесінде. Енді не айтамыз міне? Жігіт Қуандық айтасыз ба? Кәне. Не айтамын? Айта бер, айтсаңыз. Иә. Жігіттер шықсын. Аслан, не айтасыз қазақ еліне? Что я могу сказать? Борьба только начинается, фактически. Беларусь, Хабаровск, он сами же видите. Люди встают, люди идут уже. Это активисты, которые первые идут, да, можно сказать. Да, нас сейчас садят, нас пытаются запугать. Но казахов тяжело запугать. Мы не трилген казах, без пуламс. Сосн, курпогирек. Бер, брликте. Все надо быть вместе, все протестные организации. Что ДВК, что там социалисты, что другие активисты. Давайте будем... Вот, Кушбрилекте. Да, вот, да, Кушбрилекте. Будем вместе. Просто будем вместе. Все. Ладно, давай, иди. Не айтам. Ояныңдар, қазақ халқы. Жатпаңдар. Заман қиын болып баратыр, өзгерту керек. Не айтам басқа. Тұрыңдар диваннан. Қашанғы жатасыңдар. Елің жерің кетіп атыр. Әне, Нұрсұлтан шықты қазір. О, міне, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан. Әне, Нұрсұлтан. Міне, Нұрсұлтан шықты, бәрі бірге отырдық, міне. Міне, жігіттер құрды. Қалай сұр, ассалам. Алла қазақтар. Рахмет. Нұрсұлтан, әне, прямой эфирға бірге мені қыса. Кем жаққа қарай тұр? Әкет. Ассалам алейкум, құрметті отандастар. Бүгін енді шықтық. 22-сі күні бізді қамаған еді. 22-сі күні қамағанда да былайша қамаған жоқ. Азаптап тұрып қамады десе де болады. Шыны керек. 22-сі күні бізді сағат мені жұмыс жайымнан 7:30-да алып кетті. И жұмыстан 7-ден әкелді. Жетте ивесте болдым да сол кезде. Біз сол уақытта ешқандай заң орындалмағанын көрдік. Неге соттың решениясы жоқ, ивеске, ивес емес анау, обезьянка дейді. Жоқ, жататын жер жоқ, тек лашқа бар отыратын, сол жерге үшемізді. Мысалы, алты адамды қамат, мысалы, Асқар Қайырбек, Қаділбекті қамат, и тағы Дәулетбек деген кісі болды, Александр Сергеевич деген кісі болды, тағы бір иман кісі болды, 63 жаста. Оныта шықандай соттың шешімісіз, просто так апартта қамады, и ертеңісін саға 24 тәуліктен кейін сот болды. Шыны керек мұл, бұл адамда кәдімгі азаптау деймін мен, шықандай заң жоқ. Мысалға, біз не үшін бардық Құранымға? Мысалға, өмір бойы қодала өтті Дулат ағамды. Өмір бойы қодалып өтті, өмірінің соңына шейін қодалып өтті. Аздай түрмеге ивеске барып қамады, өлтірді. Өлтіргені мен оны анау менің экспедицияның несіне келіспеймін шыны керек. Ол дені сап-сау адам, ешқашан жүрек ауырмаған адамды жүрек тоқтап қалды деп өлтірді. Шыны керек, еще өлтіргені аздай, біз барып үй салдық, үйін салып болғаннан кейін
Құран бағыштауға халық болып барсақ, со, бізді, шыны керек, со, Құран бағыштағаным үшін шестуе жасадым дейді. Шестуенің өзі незаконы емес, ол заң бар Қазақстан Республикасының ата заңындағы бар нәрсе ол. Ата заңында бар нәрсені бұрмалап тұр бізді қамап тастады ол үшін. Бұл деген шыны керек азаптау. Міне бауырым. Қадырбек. Қадырбек. Шығып атыр. Молодцы. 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 Астраханский РОВД. Қоқ болдар сені. Қазақ Мұратбек. Сен тоже бірдемен айт. Ал енді мынау қазақ 15 суток Мұратбек Аргынбеков. Мұратбек Төлеген деген жігіт тоже батыр қазақтың. 15 суток отырып келді. Шықты қазір вот. Енді бұның қазақтардың оянтын кезі келді. Қазақтардың оянтын кезі. Барлық қолдап келген бауырларға рахмет айтамын. Қазақ елі ояныңыздар, ешқашан қорықпаңыздар. 15 сутки деген ол өтетте шығады. Бұл қазақтың өзіміздің жеріміз, еліміз үшін ол ешқандай қорқынышты емес. Сол қорқынышты бойларыңыздан асырыпсаңдар, шығарыпсаңдар. Енді қазақтардың бәрі түсініп отыр. Бұл біз қазақ елін ойламай мысалы, ойламай. Біз ойламай. Кім ойлайды? Еліміздің қазақ елін ойламай. Барған қыздарды жаңағы қудалаған, жаңағы бізді қолда қолған Малиевкеге адамдарға штраф салған, жауып салған. Ол вообще масқара нәрсе ғой. Қыздарға жаңағыдай Малиевкенің түрмесіне барған, соларға штраф салған дейді. Одан алжыған деген жаңағы кісілерді жаңағы 10 күн түрмеге қамап тастаған. Жігіттерді жаңағы Қайрат Сейтқалиев деген кісі апасы қайтыс болған, соған 3 күн сұрағанға да жібермеді. Аслан деген анау Дулат үйінің батырымыздың үйінің қыршасын жапқан кісі. Оның жағысынғанда ол 6 ай бойынша қамауға болмайды. Дәрігердің справкасы бар, онда да тамақ іше алмайды, аузын аша алмайды. Оны да 10 күн ұстады. Ол вообще заңсыз түрде беспредел, натуральный беспредел. Мына Нұрсұлтандарда жаңағы стаканчикке қамап қойған, ешқандай тамақ не бермеген, мысалға бәрін бір не тастағанда салқын жерде бір су